Таңертең жаттығу жасайтын адамдар стресс пен депрессияны басқаларға қарағанда тез жеңіп шығады екен. Көрермендерге сәлем. Спорт залдағы менің бүгінгі қонақтарым қазақ күресінен Қазақстан Республикасының чемпионы Рауан Алтынбек, театр және кино актрисасы Гүлбахрам Байбосынова. Қош келдіңдер. Қош көрдік. Сәлем. Рауан, залға барып денеңді шынықтыратын рас. Ал ұйқыдан тұрғанда жаттығулар жасайсың ба? Я таңертең күнімді жаттығумен бастаймын. Әр спортшыға өзінің үйренішке жағдай деп ойлаймын. Гүлбахрам, спектакль түсірілім болмаған кезде фитнеске барып спортпен айналысасың ба? Әрине, спектакль болған кезде де бір-екі сағат уақытым болса әрине барттырам. Керемет. Дәл қазір қасымдағы қонақтармен пайдалы уақыт өткіземіз. Ең алдымен қандай жаттығудан бастаймыз? Дене шынықтыратын шығармын. Мүмкін йогамен айналысатын шығармыз. Екеуіңде дәл таппадыңдар, тыныс алу жолдарына арналған жаттығулар жасаймыз. COVID-19 өкпемізге ауыр әсер етеді. Сондықтан аурудың алдын алу үшін тыныс алу жолдарына арналған жаттығулар жасауымыз қажет. Бір минут уақытыңызды бөліп, бізбен бірге қайталаңыздар. Бірінші, жұдырығымызды жұмып, белімізге қоямыз. Дем шығарып, қолымызды төмен түсіреміз және саусағымызды сызамыз. Бірнеше мәрте қайталаймыз. Демаламыз, шығарамыз. Демаламыз, дем шығарамыз. Осы жаттығуды бірнеше рет қайталаймыз. Қанеке менімен бірге демаламыз, дем шығарамыз. Соңғы рет тағы бір рет жасаймыз. Жарайсыңдар. Әр бағдарламада тыныс алу жолдарына арналған жаттығулар жасаймыз. Күнделікті қайталап, аурудың алдын аламыз. Тыныс алып, өкпемізді дайындадық. Енді негізгі жаттығуды бастамас бұрын денемізді қыздырып алайық. Денемізді қыздыруға арналған жаттығуларды қонақтарымыз көрсетсін. Гүлбахрам, сенен бастайық. Менен? Мені денеге арналған жаттығуды көрсеткім келеді. Мына алақанмен жерді тигіземіз. Былай. Және мынау бұл шығы етімізді қозғалтамыз. Оң және сол аяғымызды. Бір, екі, бір, екі, бір, екі. Осылай 10-15 рет жасасақ болады. Гүлбахрам, мынау қызық жаттығу екен. Бұны қайдан алдың? Бұл өзім театрда жұмыс істегендіктен таңғы жаттығуда пайдаланатын жаттығуымыз. Өте пайдалы. Гүлбахрам, жаттығуыңа рахмет. Келесі кезек Рауандікі. Бұл жаттығуда екі аяқтың арасын ашып жасалатын жаттығу. Екі қол созып, осылайынан екі аяқтың ұшына тигіземіз қолды. Екі жақтан кезек-кезек. Осылай. Бір, екі. Күрестің алдында осы жаттығу жасайсыңдар ма, Рауан? Иә, әрине. Болған емес, түрлі жаттығулар жасалады, бірақ ең маңызды жаттығулардың бірі осы. Бір, екі. Рауан, жаттығуыңа рахмет. Маған қонақтарымыздың жаттығулары өте ұнады. Сіздерге ше. Жұлдызды жаттығу бағдарламасының негізгі бөліміне келіп жеттік. Бүгін икемділік пен төзімділікті арттыратын кроссфит жаттығуларын жасаймыз. Бізбен бірге қайталап отырыңыздар. Кеттік. Бірінші жаттығу джампинг джек деп аталады. Ол үшін аяғымызды бірінші бірге ұстаймыз. Қане, бірінші қарап алыңдар, сосын менімен бірге жасайсыңдар. Дем шығарамыз, қолымызды көтереміз. Енді бәріміз бірге жасайық. Ханки бастаймыз. 3, 2, 1. Жарайсыңдар. Секіргенде дем шығарамыз. Шаршамадың ба, Рауан? Жоқ, жақсы ба. Келесі жаттығудың атауы бёрпи. Ол үшін бізге кілемше қажет. Бірінші дем алып, төмен түсеміз кілемшеге, ішімізді тигізіп. Және тұрып, секіріп, дем шығарамыз. Осының бәрін бірге жасау керек. 3, 2, 1. Бұл жаттығу бірінші жаттығуға қарағанда кішкене қиынырақ, өйткені барлық дененің велосипедтері жұмыс жасайды. Енді осыны 3 рет қайталаймыз.
бақырады, саған ауыр болып жатқан сияқты ба? Келесі және соңғы жаттығымызға көшек. Ол үшін бізге кілемше қажет. Алақанымызды кілемшеге қоямыз. Денемізді және аяғымызды бір түзудің бойында ұстаймыз. Және дем шығарып, аяғымызды бері әкелеміз. Бері қоямыз, кейін аяғымызды алмастырамыз. Осы жаттығуды 20 рет қайталаймыз. Рауан, Гүлбахрам, бірге жасайық. Там, да, оң аяқтан бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жарайсыңдар, сегіз, тоғыз, жарайсыңдар. Осы жаттығуды 20 реттен қайталаймыз. Бүгінгі қонақтарымыз жаттығуларды жақсы жасаған сияқты. Сіздер ше? Біз көрсеткен жаттығуларды үйде қайталаңыздар. Сіздермен бірге болған қазақ күресінен Қазақстан Республикасының чемпионы Рауан Алтынбек, театр кино актрисасы Гүлбахрам Байбосынова және мен Бағдаулет Сапарбаев. Сау болыңыздар!